Абай Құнанбаев. Ғылым. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрседен ғашық бол, бес нәрседен асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек, бекер мал шашпақ. Бес дұшпаның білсеңіз: талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз. Жақсылық көрсең ибрәтлі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз. Болмасаң да ұқсатпа бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болма қайда де, айтпа ғылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім береді? Бұны жазған кісінің атын білмей, сөзін біл, біл іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі, сол айтты. Ақылмен жеңсеңіз, адамдарға бой бермей, шын сөзбен өлсеңіз. Аят хади емес қой, күпір болдың елес қой, қанша қарсы десеңіз. Көп орында көріне айтпа біздің сөзбен ерсеңіз.